сәлеметсіздер ме оқытушылар мен білім алушылар мектепке дейінгі тәрбие бөлімінің мдб н он тоғыз оқу тобының бірінші курс студенті баймағамбетова аида кураторы бегалиева нәзгүл бүгінгі тәрбие сағатымыздың тақырыбы бірлігі жарасқан қазақ елі шығыс пен батыстың тоғысында орналасқан қазақстан тарихи тұрғыда түрлі халықтар мен өркенестердің дәстүрлері мен құндылықтарын бойына жинақтаған теңдесіз мемлекет құрылым ретінде қалыптасты біздің тәуелсіз қазақстан елімізде 130-дан астам ұлт өкілдері тұрады қазақ халқына тән қонақжайлық пен пен барша ұлттарды бауырымызға басқан еліміз. сондықтан әлемге татулығы жарасқан үлгілі мемлекетке айналудамыз біздің еліміздің баға жетпес байлығы қоғамдық келісім және халықтардың достығы өйткені қазақстанның өркениетті қоғам құру кезінде қол жеткізген барлық табыстары ұлтаралық келісім азаматтар бірлігі және ішкі саяси тұрақтылықтың жемісі мен біздің елде тұрып жатқан 130 отыз ұлт пен ұлыстың өкілдерінің және 45 бес діни бірлестіктерге өткен жылдар үшін кездескен қиындықтарды еңсеру кезіне қосқан үлесі мен төзімділігі үшін алғыс айтамын нұрсұлтан назарбаев қазақстан көп ұлтты мемлекет болғандықтан этносаралық төзімділік пен келісім бейбітшілік мәселесі республикада аса зор мәнге ие ол елдегі саяси тұрақтылықтың негізі ел елбасының және үкіметтің ерекше қамқорлығындағы мәселе болып табылады әлемдегі беделді халықаралық ұйымдар қазақстандағы үйлесімді этносаралық қатынастардың озық тәжірибесін бақылап зерттеуде бүгінгі қоғамда ұлтаралық қатынастарды дамыту проблемасының нақты әлеуметтік тәжірибесі жайлы теор, теориялар шетелде және отанымызда философия мәдениеттану саясаттану тарих педагогика ғылымдары саласында әлеуметтік мәселе ретінде біршама зерттелген қазақстанда дәл қазір өзге ұлт өкілдерінің діні мен салт дәстүрін жаңғыртуға барынша жағдай жасалған осындай ынтымақты тірлікке дүние жүзінің көптеген елдері қол жеткізе алмауда қазақстанда жүзеге асырылып отырған ішкі саясаттың бір ұтымды тұсы қазақстандықтарды түрлі діни конфессияларға деген толеранттылыққа тәрбиелеумен сабақтас төртеу түгел болса төбедегі келері хақ сан ұлттың мекені болған мемлекетіміздің алар асуы байлық байлық емес бірлік байлық дегенде расында қазақстанның саяси әлеуметтік дамуында бірлік категориясы ең негізгі құндылық болып табылады бірлігі бекем елдің болашағы нұрлы келешегі кемел әрдайым осы бірлік бірлігімізден айрылмай татулығымызды танбай жұбымызды жазбай болашаққа бірге қадам баса берейік ел тыныштығының тұнығы бұзылмай бейбіт елде берекесі арта берсін назарларыңызға рахмет